Камераны қосқан секілдімін. Бір, екі, үш, бір, екі, үш. Дауысым жазылып тұрған сияқты. Все, все, все. Джеральд, қалайсың? Келе жатырсың ба? Нормально ма бәрі? Барлығы нормально, барлығы жеткілікті ма? Фух, біздің келе жатқанымызға 3 күн болды, достар. Иә, 3 күн бойы осы жақта тоқтаусыз жолда келдік. Біз ана жақтан бір қайықтармен, бір көлмен жүзіп келдік. Әйтеуір бір арал таптық, иә, әйтеуір дегенде арал таптық. Енді осы жерде, бір островта енді выживать етуіміз керекпіз, Джеральд. Е, сен маған ше, немені 3 күннің, 2 күннің ба, маған қайықпен жүзгізіп отырдың ғой. Қолым шаршап. Қолың шаршап кетті ма? Кешір енді, Джеральд. 1,5 күндей болса. Хопа, хопа, хопа! Е, блин, тауға қалай тез тез мініп жатсың, Джеральд? Тауға шығып үйренгенсің ба? Бұрында әкеммен жүргенде үнемі шығады. Так, е, бірдеңе, бір адам болсын, бірдеңе кездестіруіміз керек еді. Болмайды мынау, әйтпесе болмайды. Тамақ азғантайық менде. Е, Не? мен. Е, қара, ауыл! Е, ауыл! Давай, секіруге болмайды, иә? Ух ты! Мен басады. Ай! Не болды? Секірейін ба? А, айбай, аяғым! Ойбай, ойбай, айбай, аяғым, аяғым сынбаған! Айбай, аяғым, аяғым! Ойбай, ойбай, аяғым, аяғым! Тез болшы! Ойбай, аяғым, аяғым! Достар, 3 күн бойы жолда жүріп, қарнымыз аш болып кетті, бірақ су жоқ, иә, бізде. Иә, қарнымыз ашпады, бірақ шөлдеп кеттік, иә. Мен қалай? Тоқта, мен ауылдың басынан көріп келейін барып ауыл. Тоқта, үйлер. Тоқта, біз қай жақтамыз уже, е? А, тоқта. Так, мен какой-то бір ормандамын. Джеральд, қай жақтасың сен? Ух ты, мына жақта бір лестница ма, бірдеңе байқаған сияқтымын. Так, ух ты! Так, міне. Ей, Джеральд! Не? Біз ауылда жүргеніміз немене, бәле? Қарасай, шаң, шаң басып кеткен барлығын. Былай тұршы, ана төбедегі несі, соны көре алмай жатырмын мен. Қай жақтасың сен? Мына ағаштың үстінде тұрмын. Мына төбеде бір сөз тұр. Бір сөз не түсті? Мына жақтан бірдеңе түсті әйтеуір. Так, оқи алмаймыз, бұл слишком төбеде. Бұл идея. Ә, не болды? Қазір ағаш сындырамын да, ағашты ай бастаймын. Е, Джеральд, қатырасың не? Е, бізге бірдеңе етіп енді табуымыз керек біз енді. Так, е, Джеральд, Джеральд, маған кел. Могилалар жатыр біреудің. Ема! Жатқан жер жайлы болсын. Жатқан жер жайлы болсын, кім болса да. Топырағы болсын. Е, мен камераны қайтадан қостым. Е, мен әлем мініп жатырмын. Е, а, түсінбедім. Так, запись түсіріп алайын камераға. Так, мініп алдың ба конкретно? Так, не деп болып жазылып тұр? О, Джеральд, амансың ба? Амансың? Аяғың қалай, ауырмады? Жүр, е, үйге кірейікші. Қатып қалдым дала дейді. Ух ты, қара! Ема, паутина басып кетіпті и шіріп жатыр ғой. Ема, тазаланбаған ба, немене, бәле? Тазалай. Ой, ет, тамақтар бар ма? О, тамақтар алып алайық өзімізбен бірге. Хорошо, что тамақтар бар. Ей! Е? Не болды? Кім өшірді? Түсінбедім, Джеральд. Е, мына жақта отын жоқ екен. Давай, сен басып келсей, Джеральд. Мен қорқып тұрмын, е. Джеральд, давай, сен тез тез барып келші мына отынға. Давай, давай, мына отын алып кел. Давай, тез тез. Мен оған дейін записьті өшіріп, мына тамақтарды жинай берейін. Мен барып үй тазалай берейін дегендей, уборка. Ой, достар, тәттісін ай! Так, сәлем, достар, сендермен бірге мен, Ринс. Иә, достар, мен Джеральдты көрмегелі бір күндей болып қалды. Білмеймін, Джеральдтың қай жаққа кетіп қалғанын. Джеральд вообще көрінбей кетті. Так, мынау не, терезе тағы? Түсінбедім. Е, так, достар, тұра тұрыңыздар. Мен мына жақта паутиналар болып еді ғой бір, солардың бәрін тазалап тастадым, достар. Джеральд мына отынға кеткенге бір күн болды уже, жоқ қой Джеральд. Мен өзім далаға шығып көрейінші. Вообще көп болды далаға шықпағалы, бір күндей болып қалыпты ғой почти, бірақ ара арасында шығып тұрдым далаға. Паутиналар. Так, е, мынау бұзылмайды ғой, е. Так, е, ашық тұра берсінші, ма, жабылу қиын болып кетті. Ух ты, мына жақта ламулар жүр, сирек кездесетін жануарлар ғой бұлар. Так, достар, мына ауыл дейтін че-то біртүрлі, маған ұнап тұрған жоқ мына ауыл дейтін. Вообще, қарасаңдаршы, е мое, мына жақта А, а, а!